14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге сол баяғы Сырым Стори, сол баяғы Сырым Әуесхан. Сырым Әуесхан, айтқан істейтін, істегенін айтатын журналист. Біз дәл қазір Медина қаласындамыз, сәлден соң қажылық сапарын аттанамыз. Қажылық сапары әуелі кіші қажылықтан басталады. Ол үшін біз ихрам киюіміз керек. Айтпақшы, мен де ихрам киюім керек екен ғой. Киейік онда. Мінекей. Опа, мәскеймен кеп көшетмей қапты ол. Айтпақшы, ихрамда мәске кеп үйі болмайды, қазір онда қайттан. Шешпі сай қойды. Ең дұрыс болды қойды ма, мәнекей? Ихрамды киген соң Мәдина қаласының сыртында Зүл-Хулайфа деген жерде екі рәкағат намаз оқып, ихрам халіне кірдік те Мекке қаласына аттандық. Табиғатты қайдам, су жаңа автобус біздің оператор Берік ағаға қатты ұнаған сияқты. Берік аға! Берік аға! Берік аға! Дайып тоқпаңыз! Қажылық түйіқім өткісің сауамын үшінде көресің деген. Ұйықтатты кезде ойытып адам. Өзі әшейін деп, жолда, мәшінеде, автобуста ұйықтама өшеді ғой? Нағы ұйықтап қойсы? Мен кінәлемес, оң автобусын жайлы болғанды. Мұқта айттың деп өтеді бөлді? Енді автобустар жайлы қанжырына дейін жақсы деген адам ғой, өте ыңғайлы. Енді автобус ұшына керек бір жерде мен болдым. Осы елдің бүкіл автобус ұрысында ой демесің? Жоғы ел, ел болғаннан кейін жақсы автобус, жаман автобус та болады ғой. Сіз қайта қазақ түрге рахмет айтыңыз осы автобус алып кірген? Қазақ түрге алғысым шексіз, басшыларына да рахмет, осыны жалай істегендер. Сұранбас айтпайсыңдар. Міне құрметті көрермендер, біздер сіздер білетін, білмейтін әртүрлі сынақтармен таңертең шыққаннан міне түнгі сағат 11-12-лердің кезінде Мекке уақыты бойынша Мекке қаласына жеттік. Қасиетті Меккеге жеткенде қатты қуанып тұрмыз. Әртүрлі сынақтар болғаны рас, бірақ оған бола біздің бұйыртса болашақ қажыларымыз, қандастарымыз мойып жатқан жоқ. Өйткені жан қиналмай жәннат қайда бауырым деп Серікқалиев айтқандай, шындығында қажылық барысында осындай сынақтардың болуы иншалла сауаптың көптігі, қажылықтың қабыл болғанының белгісі деп түсінеміз. Сондықтан барлық қажылар қолдан келгенше сабыр қылып жатыр. Ал біз қазір бұйыртса қасиетті мешітке, Әл-Харам мешітіне Қағбаға умра жасайық деп жатырмыз. Умра деген ол кіші қажылық. Өздеріңіз білесіздер, қажылықтың басы осы кіші қажылықтан басталады. Алла тағала баршамыздың қажылығымызды қабыл етсін иншалла. Умра, яғни кіші қажылық кезінде әуелі тауап жасадық, Қағбаға 7 рет айналдық. Содан соң Сағи, яғни Сафа мен Маруа тауының арасында 7 рет жүрдік. Ең соңында Шаштаразға бардық. Кіші қажылықтың бір парызы шаштықты арқылы. Біз дәл қазір мынау Меккедегі Шаштараздың бірінде тұрмыз. Бұл күннен күнге шаштардың қысқарып, шаштарға деген кезектің ұзаратын жері. Шаш қысарып көрейін деп атырмыз. Шаш алды деп басылатын адам болып, шық баса болды. Тілін жүрмеген деген қалай болады екен деп қорқып тұрмыз. What do you want, darling? What do you want? Option. Size? Size. Size? Okay, no problem. Small, small. Small, small. Yeah. Okay, no problem. Кіші қажылықтың соңында шаш алдыру немесе қысқарту арқылы ихрам халінен шығасыз. Мінекей, шашымызды қысқартып болдық. Осымен біздің кіші қажылығымыз тәмам. Үлкен қажылық уақыты басталғанша, біз Әл-Харам мешітінде құлшылық жасаумен болдық.
қасиетті қағбаны өз көзімен көріп, әсерленген қандастарымыздың қуанышы шексіз. Қажылықтың құндылығы керемет бала. Сәуле Мешітбайқызы, Қазақстан Заман газетінің бас қажысы, бас директоры. Ең бірінші қажылық мұсылманның бес парызының бірі. Ол міндетті түрде орындайтын бес парызының бірі. Оның біреуінің қолы жетіп жатады, біреуінің қолы жетпей жатады. Негізгі қажылықтың құндылығы қажылық сенің. Қажылықта сенің ұятың, намысың, арың, рухың сынға түседі. Адам баласының әрбір пенденің арманы қажылық сапар. Гүлбибі Ешенқұлова, Су жаңа Түркістан облысындағы Су жаңа қажы. Ал бұл сапар кез келген адамға бұйыра бермейді. Алланың рахымы түсіп, ризашылығы түсіп, нығметіне бөліп, осы сапарға қажылықты өтеуге келгеніме өте қуаныштымын. Аллаға мың да бір рет рахметімді, шүкіршілігімді айтамын. Қағбаның дәл түбінде тұрып, зәмзәм суын ішіп, дұға жасаудың өзі қандай бақыт десеңші. Міне құрметті көрермендер, біз дәл қазір міне Мекке қаласында Әл-Харам мешітінде зәмзәм суын құйып жатырмыз. Зәмзәмдер осылай орналасқан, бұл әлемдегі ең керемет су. Бүкіл ғалымдар бұған таңғалады. Кішкентай ғана бұлақ болып шығып жатса да, я қоры таусылмайды, я өзен теңіз болып кетпейді, азданған ағады, бірақ бүкіл әлем осы зәмзәм суын осы араб мемлекетіне Мекке қаласына келіп алып кетеді. Бұл айналасында шөл дала бірде бір өзен көл жоқ болса да, өзені бар, көлі бар мемлекеттердің бәрі осында келіп су алып кетеді, яғни зәмзәм суын алып кетеді. Және бұның бір қасиеті, зәмзәм суымен қағбаға қарап дұға жасасаңыз, зәмзәм ішердің алдында міндетті түрде дұға жасау керек. Сіз дұға жасасаңыз, қандай ниетпен, қандай дұғамен ішсеңіз, сол дұғаңыз қабыл болады. Әлемде қолыңа ұстап тұрып дұға жасауға болатын жалғыз су осы зәмзәм суы. Айтпақ, сол туралы бір өлең береді ғой. Өмірде ашық болу үшін жолын тос көтерген адамның түрі қолын. Егерде қолыңа стакан ұстап тілек айтсаң, әрдайым зәмзәм болсын ішінде оның деген. Міне осындай өлең бар. Кім жазған оны? Абай ма? Күшті өлеңнің бәрі Абайдікі бола бере ма? Мұны мен жазған. Енді дұға қылып жейік, иншалла. Әне міне қажылық уақыты да басталды. Біз Мина қалашығына келіп қондық. Ертең Арафат. Пайғамбарымыз қажылық ол Арафат деген. Әй, сырым. Аха, аға. Кәт-кәзі, мына не береді? Мәселелер береді, шешіп көрейікті мына. Дәл бүгін ба? Аха, қазір қазір тура өзім алдында бір екі не келісіп қойдым соң қазір. Не жазып отыр да, шешіп көріп отыр. Бүгін түске дейін ұйықтап, демалып, сүннет бойынша. Аха. Түстен кейін Арафаттағы дұға қабыл дейік. Аха. Сұрасаң шешіледі ғой мәселе. Сұраймыз ғой, бірақ енді қазір тура өзім кіріспесем болмай жатыр да. Шешіп көріп отыр да, өзім кірісіп, шешпесем. Қазір. Ай, сырым, не бұл? Бұна мәселе шешілді ма? Қай мәселе аға? Бұлана шешіп атырады ғой түскен телефонмен. Шешілмеді ғой. Шешу керек. Қандай болса? Алла біздің дұға тілектерді қабыл етсін. Ертең бізде ең маңызды құлшылық, пайғамбарымыз айтқан секілді, Әл-Хаджу Арафа деді. Қажылық оны не деді? Арафа деді. Сондықтан да ертең, құрметті жамағат, біздер Алла берсе Құдай қаласа, Арафат күнін өткізіп алмау керек. Ол үшін Құдай қаласа, таңертең біздер мына Қазақ Тревел автобус ұйымдастырып, соған мінеміз иншалла. Сосын таңертең мініп, Құдай қаласа, таң намазынан кейін шығамыз. Таңертең сол Арафатқа барамыз. Арафатқа барып болған соң, Арафаттың уақыты қашан басталады? Былай айтқанда не? Бесін намазынан кейін басталады. Яғни бесін мен екінші намазын бірге қосамыз. Сосын Құдай қаласа біздер
Арафатта дұға етуді бастаймыз. Оған шейін, бесін намазына шейін біздер дем алып алуымыз керек, ұйқыларымызды қандырып алуымыз керек, шайға қарнымызды тойғызып алу керек. Дұға ету мен, Алладан кешірім сұрау мен, жақсылықты сұрау мен, және бізге аманат еткен кісілердің дұғаларын тоже сол жерге қосу керек. Арафат күні барлық дұғалар сөзсіз қабыл болатын ең маңызды күн. Осы күнді толық пайдаланып, барлық арман тілегімізді Алладан сұрап қалуға тырыстық. Арафаттан соң Муздалифаға қондық. Міне құрметті ағайын, біз дәл қазір Муздалифадамыз. Қазір таңғы уақыт, біз Арафадан кейін түнде осы жерге түнеп шықтық. Музалифадағы ұйқы әлемдегі ең тәтті ұйқы. Өйткені мұсылмандар Аллаға құлшылық қылған Алланың құлдары, Алла тағала періштелерге өзінің құлдарымен мақтанатын Арафадан кейін бүкіл дұғаларын жасап, құлшылықтарын орындап болғаннан кейін мойнынан бір жүк түскендей келіп демалатын жер осы Музалифа жері. Сол Музалифадан міне таңғы уақыт болған кезде қазір тұрып таң намазын оқып, бұйыртса ары қарай Минаға аттанайын деп жатырмыз. Алла нәсіп етсе міне біздің компания, Қазақстан компаниясы ұйымдастырған автобусты күтіп тұрған жайымыз бар. Барлық бай болсын, кедей болсын, әлемнің барлық адамдары осы Музалифада, далада ешқандай шатырсыз, басқасыз осы жерде қонады. Бірақ үлкен құс төсектерде жатқан демалыстардан осы Музалифадағы демалыс миллион есе артық ләззат сыйлайды. Құрбан айт күні құрбан малымыз шалынды деген хабар жеткенде шаш алдырып ихрам халінен шықтық. Енді қалғаны тек Минада болып, жамаратта шайтанға тас лақтыру. Жай қада, таңда тас. Так, мына тас. О, алды. Мықты тастар бар екен, е? Дәу-дәу тастары, дәу-дәу екен. Ауыз біле қидың тура басына тигізесің, балам. Шайтанға тас лақтырамыз деді ғой. Оны аяма бір қой. Сен ақырына жақынасы бірік. Мынаны жеткізу маған қиын. Мынаны үлкендердің орнына жастар апаруға болады дейді. Сүйтті ма? Имамдар, иә. Осыны менің орныма сен апарып атасын енді аямай. Ауыз білақ еді. Оны енді білмеймін енді. Атаманың өзін әзір көтере алмай отырмын. Қалай атам түсінбедім. Апаруыңыз. Бұл 3 километр тасу қалай болады екен деймін да. Оны жинауын жинап алып қалай апарамыз қазір. Енді бірақ үлкен болған сайын сауабы үлкен болады шығар деп жуатып қоямыз. Сауабы үлкен болады. Мына бірақ қайтып апарамыз. Сізден бұрын өзімдікі де оңай емес деймін да. Қайтеміз е? Сырым балам ана жақта коляска бар. Коляска бар екен. Мынау адамдарды апарып жүр екен. Соған барып кел, салайық соған. Соған тұздап алады шығар е? Жігіттер болыңдар ма? Тас жинап, қайтайық болсаңыздар енді. Бізде жинап болып қалдық. Көтере алмай отырмық қой, қайтамыз ғой. Мына ауыр ғой. Қайтып келеміз деймін мен. Бүкіл Қазақстанның қажыларының атынан лақтыратындай тасты бірақ жинап алыпсыздар ғой. Қанша тас жинадыңыздар? Ондай емес ол. Өзімізге жаңа қанша дедіңіз? Бір күнде 21 тас дедіңіз бе? Сондай ақ тас бұнда, ондай көп ештеңе жоқ. Қане көрейікші қане. Ауыр ғой қатты. Сонда аз болса. Көріңіз мен. Сырым жоқ мынау. Ойбу. Өте үлкен тас қой мынау енді. Қайда жақсы емес үлкен болған. Біз оны сауабы көп болды деп өзіңіз айттыңыз ғой. Жаңа жамаратқа барған кезде шайтан ауызы біле тас лақтырады дедіңіз ғой. Сол шайтан ауызы біле тас лақтырғаннан кейін ол біздің Қазақстанда әбден қанды ішкен азғырып. Ертең Қазақстанға барғаннан кейін тағы қанды ішеді. Соны енді оңай есін жимайтындай, бізді мазаламайтындай сөйтіп қотандай қылып ату керек қой. Осындай дәу тастар болмаса оны кішкентай тастар болмайды оған. Соған осындай дәу тастар жақсы емес па қайтып ойнамайды. Жіберіп құрғанға. Сырым ол жерде ешқандай шайтан отырған жоқ, шайтан тұрған жоқ ол жерде. Ол жерде біріншіден біз өзіміздің нәпсімізбен күресеміз сырым жатыр. Вот міне, сол біздің нәпсімізді себіріп кеткен ғой. Ол нәпсіге осындай дәу тас лақтырып оны сілікпесең, ол кішігірім тастар алмайды оларды ол қазір. Себіріп кеткен ол. Оған осындай бір дәу тастармен не болса, атап тұрсайын отырмын ба? Сырым енді айналайын, ниетің жақсы, шайтанды да, сырымды да, жаңағы нәпсіңді де екеуін де бір таспен ұрып құлатайын дегенсің ғой, жаңағы бір оқпен екі қоянды атқандай. Қалдырмаймыз оларды. Ал бірақ енді сол жерге нәпсіңді сындырамын, шайтан алейхи лағанаға лағанат айтып тас лақтырамын деп сен мынандай тасты көтеріп алсаң, жетпей ақ сенің нәпсің сынып қалады. Сен ары қарай бармай ақ қайтып кетуің мүмкін.
сол үшін біз мақсатымызға жетіп, шайтан алейхи ланаға өзіміздің жағы жақын емес екендігімізді білдіріп, Ибрахим алейхиссаламнан қалған сүннетті орындау үшін міне мынандай кішкентай-кішкентай жеті тас бірінші күні, екінші күні 21 тасты апарып, соған лақтырып, ниетімізді білдіріп қайту, бұл жердегі құлшылықтың үлгісі. Оған міндетті емес, мынандай тасты барып, біреудің басын жарады, бұл дұрыс емес. Адамдар кейде ол жерге барып, жаңағы өзінің ішкі сезіміне беріліп, осындай дәу тастармен бірінің басын бірі жаруға дейін барады. Кейде аяқ киімін лақтырып жатады. Бұл дұрыс емес бұл шариғатта. Құрбандық бізге парыз болған заманнан бастап, жаңағы Ибрахим алейхиссаламның сүннетінен қалған, сол жерде өзіміз нәпсімізді тәрбиелеп, шайтанға лағанат айтып, шайтанды өзімізден алыс екендігін білдіріп, ниетімізді білдіру ғой ол жерде. Жігіттер, мынаны алып тастап, орнына мынандай кішкірігім тастар жинаңдар енді. Оны тастайық, ойба, біз мынау қазақ тіреудің сумкасын қор қылып, дәуде тастырсап, топырақ-топырақ қылып қойшы. Ондайын білгенде, әпәдемнің сумканың бірін шығармай, бірден бақа шығарып жібереді қой. Қайта құдай қалып, менде бір екі бақлашка бар екен ата. Мен біреуін алыңыз, осыған жинайық қазір. Кішігірім тастырдан жинайық бұл. Имам айтса қате етпейді. Имамның айтқанын істеу керек. Одан жаман болмайсыз. Құрметті ағай, міне біз қазір жамарат деген жердеміз, бұл шайтанға тас лақтыратын жер. Яғни шайтан деген ойлап қалыңыздар, бұл жерде ешқандай шайтанның өзі жоқ. Дәл біз қазір бұл мина жазығынан 3-4 шақырым жерде орналасқан мина жазығы Ибрахим пайғамбардың Исмаил пайғамбарды құрбандыққа шалуға бұйырылған жері, өздеріңіздер бұл оқиғаны білесіздер. Сол кезде осы жамарат деген жерде сол Ибрахим пайғамбарды шайтан атылған кезде Ибрахим пайғамбар оны осы таспен атқылаған екен. Сол Ибрахим пайғамбардың сүннеті деп біз де келіп бұл жерге тас лақтырамыз. Бірінші бұл жамараттың өзі үлкен жамарат, ортаңғы жамарат, кіші жамарат болып бөлінеді. Бірінші күні миллиондаған мұсылмандар кіші жамаратқа тас лақтырса, екінші күні әр жамаратқа жетеу-жетеуден лақтырады. Міне біз қазір екі жамараттан өтіп, үлкен ортаңғы жамараттан өтіп, кіші жамаратқа келіп тұрмыз. Қазір бұл жерге жеті тас лақтыратын боламыз. Әр тасты лақтырған кезде Аллаху Акбар деп айту керек. Миллиондаған мұсылман қажы мина жазығына жамаратқа арнайы келіп тас лақтырады. Бұл да нәпсіні тәрбиелеудің бір тәсілі. Ал кеттік. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Шо болма? Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Мінекі құрметті ағайын, жеті тас лақтырамыз, жеті кішкентай тас. Көп қажылардың жіберетін қателігі, кейде кішкентай тастың орнына үлкен тас лақтырады, таспен бірге аяқ киімін лақтырып жібереді. Немесе жетеудің орнына 14-21 бір жамаратқа артығымен тас лақтырып жібереді. Бәлкім оның сол шайтанға деген өшпенділігі, нәпсіге деген ашуынан шығар. Дегенмен мұндай қателік жіберуге болмайды. Аллаху Акбар деп айтып, бір жамаратқа жеті тас лақтырасыз және одан кейін Алла тағалаға дұға жасайсыз. Сонымен қажылық аяқталды. Біз де барлық қажылармен бірге Жидда әуежайынан елге аттандық. Міне құрметті көрермендер, біздер қажылық рәсімдерін аяқтап, Аллаға шүкір, міне қасиетті Мекке қаласынан Жидда қаласына келдік. Жидданың әуежайындамыз. Аздаған санаулы сәттерден кейін біздің қажыларымыз Алла нәсіп етсе туған еліне, Қазақстанға, Алматыға оралатын болады. Яғни Алматыға тікелей рейспен ұшады. Енді мен қажылардың барлығын қазір шарт салып жатырмын. Қазір егер ұшақпен ұшатын болсаң, бұл жерде бүкіл тексерістерден өту керек, құжаттарды тапсыру керек, заттарды тапсыру керек. Ал мен бір қысқа жолмен барсам деп отырмын. Ендеше кеттік. Оппа, мінекей, Аллаға шүкір, біз міне Алматы қаласына қондық, қасиетті Мекке қаласынан, қасиетті қажылықтан оралдық. 5-ші парыз болған қажылықты атқарып келдік. Алла тағала барша мұсылмандардың, барша қажылардың құлшылығын қабыл етсін, сансыз сауаптан жасын деп тілейміз. Мінекей біздің де арманымыз орындалды. Тірлікте кімнің бағы шайқалмайды, дұға қыл, жаныңа жат қайта орнайды. Сұрамай керегіңді берген Алла, сұрасаң қолыңды бос қайтармайды. Алланың бұйырғанын орындасаңыз, өзіңіздің қалағаныңыз орындалады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мінекей біз Сырым Стори бағдарламасын аяқтадық.
16 күндік командировкамыз бітті. Мына Берік деген оператор, сол Берік ағаны шығарып салайын деп отырмын қазір. Достар күтіп алады екен. Берік аға? Давай, давай. Берік аға? Не болды, тосан келетін болды ма? Иә, келді, іздеп жүр ғой. А, сіз іздеп жүр ме екен? Жақсы, сырым, бауыр. Жақсы болғанда, жақсы болды ә, осы не, ә? Енді қай жаққа барамыз енді бірге? Семей, қай жаққа бармаймын, шаршатын сырым. Семей, қай жаққа бармаймын. Жоқ, Семей. Қойсаңшы, Берік аға. Бастарға айтсам, бәрі мен барады ғой, қай жаққа барады? Бармаймын деп қояды. Берік аға. Ей, мына шындады ғой, Берік аға. Берік аға. Берік аға.